Атырауда осы аптада аптап ыстықтың беті қайтып, жауын шашын болуы мүмкін. Облысының кей жерлерінде найзағай ойнап күн күркірейді. Синоптиктердің мәліметінше фронталдық бөліктердің өтуіне байланысты Қазақстанның басым бөлігінде ауа райы тұрақсыз. Өңірде оңтүстік батыстан солтүстік шығысқа ауысқан жел 15-20 метр секунд жылдамдығында соғады. Циклонның артынан солтүстік батыс суық антициклоны ығысып келіп, ауа температурасы түнде 12-17, солтүстікте 9 жылы, күндіз 25-30, оңтүстікте 33 жылға дейін төмендеді. 29 маусымнан бастап облыстың басым бөлігі белсенді солтүстік циклон аймағында болып, жаңбыр мен найзағай күтіледі. Ауа температурасы түнде 16-21, солтүстікте 13, күндіз 27-32, оңтүстікте 35 жылы. Сонымен қатар кей жерлерде желдің күшеюі күтіледі.